Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы аймақтарда шағын бизнестің өркендеуіне жол ашты. Батыс Қазақстан облысында соңғы 5 жылда 79 кәсіпкер мемлекеттік грантты иеленді. Оның жартысынан астамы ауылдық жерде өз ісін бастап отыр. Бадиға Жамал Мусиеваның әубастағы ермегі бүгінде кәсіпіне айналған. Бастамасын іске асырып, дамытуға мемлекеттен берілген грант көмектесті. 1 900 000 теңгеге шебер Германиядан бірнеше тігін машинасын сатып алды. Соның арқасында тұтынушыны отандық өнімен қамтып отыр. Тапсырыс көп. Менде жақын Ресейден бар, Алматыдан бар, мынау қолдан жасалған тоқып. Кручокпен, мончақтармен, страздармен жасағанда ол керемет болады. Қытайдан алғанша, біздер өзімізден істегеніміз ол деген 100-ші тиімді. Үкіметтің көмегі көп бұда деген, гранттан деген. Бадиға Жамал апай сияқты былтыр 18 адам жалпы сомасы 47 миллион теңгенің грантына ие болды. Қазіргі кезде сол бизнес жобалардың 50% іске асты. Биыл 237 өтініш келіп түскен. Жеңімпазға өз жобасын жүзеге асыру үшін 3 миллион теңгеге дейін қайтарымсыз қаржы беріледі. Осы тапсырған өтініштердің 100 өтініші қаладан келіп түсті. 100-ден жоғары өтініш бізде ауылдық мекендерден келіп түсіп тұр. Басты талаптар бұл кәсіпкерлердің жобаларының жаңашылдығы, инновациялығы, жұмыс орындарын ашу және конкурентті способности айтады. Кәсіпкерлерге бизнес жобаларды дайындауға кәсіпкерлер палатасында мамандар бар. Солар тегін кәсіпкерлерге бизнес жоспарларын жасап береді. Конкурс нәтижесі келер аптада белгілі болады. Ал Бадиға Жамал шебердің ендігі мақсаты демеуші тауып сүйікті ісін одан әрі өрістету. Назерке Тоғжан, Айбек Сағынғалиев, Эльдар Аюпов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысынан.